Қайырлы ардақты ағайын, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қонағы Славян Базар байқауының жеңімпазы, әнші Димаш Құдайбергенов. Димаш Құдайберген, Славян Базары 2015-13 халықаралық эстрадалық ән орындаушылар байқауында бас жүлдені иеленген. Өнерлі отбасында дүниеге келген ол Ақтөбе облысынан. Димаш, жаңа күнге қош келдің. Қош көрдік. Таңды қалай қарсы алдың? Қайырлы таң қазақ елі. Таңды тамаша қарсы алдым. Көңіл күйім өте керемет. Және де осы бағдарламаға шақырғандарыңыз үшін сіздерге мыңда бір рахмет еткім келеді. Сені студиямызда көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Үлкен рахмет. Мұндай үлкен халықаралық байқаудан қандай әсер алдың? Алған әсерімді енді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Өйткені мен сөзін шыны керек, бала кезімнен 10 жасынан бастап бұл байқауға қатысуды армандаған болатынмын. Енді Аллаға шүкір, осылай бәрі аяқталғанына қатты қуаныштымын. Дегенмен енді сөздің шыны керек, енді мен бір гран-при алып кетем деген 100% сенімділік болған жоқ, бірақ дегенмен енді елдің атынан бара жатқан соң біраз өз-өзіме сенімді болып бардым. Басқа да мықты қатысушылар болды ма? Қорыққан сәттерің болды ма? Бәрі мықты қатысушылар болды. Енді олар енді өз елдерінде танымал, өз елдерінің мықты әртістері бәрі келген. Сол себептен бұлар, мен ылғи айтамын, байқауда өзін жинай алатын әнші тапты. Сахна сыртында. Өйткені енді миллиондаған көрермендер қарайды, оны теледидар арқылы. Сол себептен кішкене қобалжи бастайсың. Бірақ дегенмен енді мен бұған дейін де байқауларға сен өзің қобалжуыңды жеңе алдың. Иә, өйткені бір қызық нәрсе айта кетейін, мен сахнаға шықпастан бұрын 3 күн қатарынан Фатиха Ахлас сүрелерін қайталап, Құран оқып сөйтіп шыққан болатынмын. Сол себептен бәріміз де Аллаға сенеміз, Алла тағала көмектесіп, осындай жетістікке жетіп жатырмыз. Сіздер егер де ол балалардың күндізгі дайындықтағы көрсеткен өнерлерін көрсеңіздер, сіздер Димаш, сен бас жүлдеге 100% келе жатсың деп айта алмас едіңіздер. Өйткені олар бәрі де өте жоғары деңгейде өнер көрсетіп жүрді де, сәл концерт кезінде қобалжып. Демек, дұғаң қабыл болды. Дұғам қабыл болды. Дегенмен, Димаш, басқа да сол мықты қатысушылардан сенің не ерекшелеп тұрды? Репертуар. Қазақтың халық әні, енді мысалы олар әрқайсысы өз елінің өлеңдерін айтқан кезде жұртшылық оларды тыңдап жүрген болатын. Енді орыс халқы көптеген музыкалық жанрда құлақ түріп жүрген халықтардың бірі, бірақ та дегенмен қазақтың әні оларға енді кішкене жат дүние, қазақтың колориті. Сол себептен ең алдымен полуфиналда қазақтың халық әнін Дайдидауды орындаған болатынмын. Ең алғашқы домбыраның күмбірлеген дыбысы оларға ерекше әсер етті деп ойлаймын. Бәрі Ресейдің эстрада жұлдыздары да бәрі айтып жатыр. У казахов такая красивая мелодия есть, красивая песня деп. Әнді кім таңдады? Әр байқауға барған сайын әнді өзім таңдаймын. Бірақ дегенмен енді ұстаздармен ақылдасам, міндетті түрде ұстаздармен, ұстазым Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Майра Тұрлыбекқызы Дәулетбақ, елімізге өте танымал әнші. Сол кісіде тәлім алып жатырмын қазіргі таңда. Сол кісінің кеңесімен, ақылымен ортақ шешімге келдік. Осы 3 әнді алдық. Екінші күні басты финалда «Опять метель» деген әнді орындадым. Үшінші күні екінші финалда SOS Таңтағиян Оңдатқас деген әнді орындап шықтым. Димаш, ал бұл енді алғашқы байқауын емес, кішкентайынан бірнеше байқауларға бағын сынап көрдің. Дегенмен енді осы соңғы Славян Базарын байқауында негізі қандай өзіне тәжірибе алдым деп ойлайсың? Енді байқаулардың басты мақсаты енді басқа елге өзіңді таныту, және де басқа қатысушылардың өнеріне тәнті бола отыра тәжірибе алмасу. Солай емес пе? Сол себептен мен басқа қатысушылардың өнерін көріп, өзіме бір вокалдық тұрғыда, мысалы, әртістік тұрғыда, актерлік тұрғыда кішкене де болса тәлімдерімді алдым деп ойлаймын. Өйткені оларға қарап бой түсетіндей азаматтар. Жақсы, сол шетелдік әншілерден нені үйренуіміз және неден жиренуіміз керек деп ойлайсың? Мен енді ақыл көз сынатындай адам емеспін, бірақ дегенмен айта кететін бір кішкене ғана жас өзімнің құрдас достарыма сыным бар енді. Мен негізі ағылшын әндерін бәрін өте қатты жақсы көремін, мойындаймын, сыйлаймын. Бірақ та дегенмен қазіргі таңда әлемдік деңгейлерге, мысалы Славян Базар сияқты енді біраз танымал халықаралық байқауларға барған кезде міндетті түрде өзінің тіліндегі әнді орындаған дұрыс. Өйткені ағылшын тіліндегі әндерді орындасаң, сен онымен ешкім таңғалдыра алмайсың. Орыста тамаша бір сөз бар, акцент деген. Ең басты акцент өзінің халық әніңде болу керек деп ойлаймын. Сыйлық ретінде не берді деген? Сыйлық ретінде ол енді әркімнің
қалауы әртүрлі ғой. Мысалы сыйлық деп мен өз басым ең алдымен халықтың қошеметі, ол мен үшін ең үлкен сыйлық. Сол себептен қазіргі таңда енді біраз мемлекеттер мен өнерімді бағалады, біраз мемлекеттер теледидар арқылы көрді. Менің ең алғашқы сыйлығым алғаным осы. Дегеніне Елбасы қазақ жеткізсен. халқының аты шықты. Иә, Екінші жағынан халықтың атын шығардың, таныттың бәрін. енді менің арманым сол болды, мақсатым сол болды. Бірақ та мен енді өзім сол бала кезімнен армандағаным осы. Қазақ елінің туы осындай бір байқауда жер берсе екен деп қатты армандадым. Және де осы сәтті пайдалана отырып Луиза Нұрқұбатова қарындасымыз айтқым келіп тұр. Балалар арасында қатысы Славян базарында тамаша өнер көрсетті, бас жүлде алды. Бәрекелді. Керемет. Иә. Димаш, берген бір сұхбаттарыңда енді мен Ресейді бағындырғым келеді дегенді айтып қалыпсың. Бұл қалай? Димаш Құдайбергенов енді Мәскеуге қарай барады деген сөз ба? Жоқ, мен енді айтып жатады ғой, юношеские амбиции деп айтып жатады. Мысалы, балалық енді көзқарасым болған шығар, бірақ дегенмен мен алдағы қойған армандарымның бірі, мақсатым деп қатты айтпай ақ қойын. Осы болашақта Ресей арналарында қазақтың халық әндері шықса деп ойлаймын қатты. Ал енді Ресей шоу-бизнесіне шығу үшін енді қомақты қаражат керек дегенмен енді продюсерім бар ма андай көмек ретінде? Қазір енді қазір айтып қалсам, продюсер апаларымыз көңіліне келіп қалмасын, мен ол кісілерді қатты сыйлаймын. Қазақстандағы үздік продюсерлердің бәрін де жақсы танимын, жақсы сыйлаймын, жұмыстарын қатты бағалаймын. Бірақ дегенмен мен ешқашанда өз басым продюсермен жұмыс жасай алмас едім. Өйткені кішкене ғана кекілшін қасиеттерім бар. Біреу айт деген әнді мен айта алмаймын ешқашанда. Осы киімді кидесе кие алмаймын. Сол себептен осындай ғана бір кішкентай өзімнің наздығымның арқасында продюсерсіз жүрем. Бірақ енді алдағы уақытта Ресей арналарының клиптерінде өткізіп жатса, ол нұр үстіне нұр. Байқаудан кейін қандай да бір ұсыныстар алып үлгердің бе? Арналарға шақырды. Белорусияның ұлттық арнасына қатысып, интервью беріп, өнерімді көрсетіп кеттім. Ал Димаш, енді өзіңнің артынан ерген, өнерде келе жатқан кішкентай іні қарындастарыңа қандай кеңес берер едің? Әрбір әнші ең алдымен өзінің отанын сүю керек деп ойлаймын. Ән айтпастан бұрын. Мысалы, біздің ән айтқанымыз тек қана Қазақстанның ішінде ғана емес, біз Қазақстан үшін өлең айту керек сияқтымыз деп ойлаймын. Сол себептен вокалдық тұрғыда, актерлік шеберлік тұрғыда өздеріңіздің кәсіби тәжірибелеріңізді шыңдай түсіңіздер. Болашақта Алла қаласа қазақтың халық әнін талай-талай үлкен додаларды күмбірлетіп, шырқатып жүре беріңіздер. Әмин айтқан кесін. Ал Димаш студиямызға келіп әсерлі әңгімемен бөліскенге көп рахмет. Қазір көптеген көрермендеріміз көріп отыр, соларға таңғы тілегің болса, мархабат. Әрбір арайлап атқан таңдарыңыз нұрға толсын, әрқашанда бақытты, баянды ғұмыр кешіп, хабар арнасымен бірге күлімдеп, осындай тамаша бағдарламалармен шай ішіп, үйде отыра беріңіздер. Бақытты болыңыздар әрқашанда. Көп рахмет. Рахмет. Димаш, сенің де әрбір басқан қадамың, әрбір жаңа әнін осындай біздің қазақ халқын әлемдік деңгейге танытатындай бола берсін деп тілейміз. Әрқашан біздің еліміздің туын көкке желбірете бер. Рахмет үлкен. Sotto il tuo bel sale ardente, sai che mi potevi dissettare presso gli occhi una fonte, ma come potrei sentare l'ersurretti in questo mio cuore che dalla passione d'amore sento bruciare. Giamaica, tu mi vedi ritornare come un'anima pentita.